Шығарылым жалғастырамыз. Делдалдық схемаларды тексеру жөніндегі комиссия қаладағы сауда орындарын аралап, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлар бағасының мен сапасын тексерді. Сондай-ақ көшпелі жиын өткізіп, тауар бағасын тұрақты ұстап тұру мәселесін талқылады. Былтыр дәл осы уақытта әлеуметтік маңызы бар 19 түрлі азық-түлік тауары орта есеппен 22.4%-ға қымбаттаған. Атқарылған кешенді іс-шаралар нәтижесінде биыл баға тұрақталды дейді жауаптылар. Бүгінде 5000 тонна көкөніске форвардтық келісім жасалып, оның 10.032 тоннасы тұрақтандыру қорына жеткізілген. Тауарлар өңірдегі әлеуметтік дүкендер мен сауда үйіндегі бұрыштарда сатылуда. Бұрын біз бүкіл өнімді арзан деп сыртқы өңірден басқа өңірлерден сатып алатын болатынбыз. Биылғы жылы жаңа айтып отқан 5000-ға жуық өнімнің 1000 тоннасынан астамын осы жергілікті тауар өндірушілерден сатып алып отыр. Тиімді бағада оларға да өткізуге ынталандыру үшін. Делдалдық схемаларды тексеру жөнінде комиссия жыл басынан бері 91 рет жиын өткізген. Уәкілетті органдардың қатысуымен кәсіпкерлік субъектілері тексеріліп, бірнеше заң бұзушылық дерегі тіркелген. 100 теңгеден алып 115 теңгеден сату керек қой мысалы. Енді келеңге жалпы айтқан кезде, олар 120-дан сатқан, мысалы 130-дан сатқан, жылдың басынан 160 кәсіпкерлік субъектілерге тексеру жүргізіліп, кәсіпкерлік субъектілердің ішінен заң бұзушылықтар анықталды. Бәріне жауапкершілікке тарттық. Жалпы жыл басынан бері 271 жәрменке ұйымдастырылып, онда 10000 тоннаның үстінде өнім саудаланған. Жиын қорытындысында комиссия төрағасы Серік Қожанияз бағаны ұстап тұруға бағытталған шараларды әлі де күшейтуді тапсырды. Елдос Асан, Қозы Көрпеш, Жасар Ауылы, Шыңғыс Жұмахан, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.